Менің қарызымды шығарып алмамасын. Оның сотталу мерзімінен ешқандай қатысы жоқ. Бірақ Байхамед, біздің жігіттер сені былай жайбыраққа жүргізбейді. Жұмыс істейміз бе? Әрине жұмыс істейміз. Қызметіңе оралуыңмен Әлшер. Неге Санжарды сұрай бересіз, не болды оған? Оны өлтіріп кетті. Не? Мүмкін сен менімен бірге Маңғыстауға барасың. Жоқ, мен сені жақсы көремін. Мен үшін сенің орның бөлек. Сенсіз, балаларсыз, мен үшін өмірдің мәні жоқ. Енді не істейсің? Бәрібір қарызды төлеймін. 3 оқ атылған. Екеуі денесінен табылды. Қылмыс болған жерді тапқан кезде үшіншісін іздеңдер, жай ма? Сенің жүрегіңді жаралағаным үшін кешірім сұрайын деп едім. Осыған сенгім ақ келеді. Сені бәрім ешкім естімейді. Не көріп отырсың? Ауыл шаруашылығы жайында. Малдың басын көбейту туралы, несие беру жолдары. Түсінікті. Несие алу жолдарын Айнұр осыны біледі екен ғой, Иә, алдында да өзі айтып жүрген. Тиімді жолдары бар ма екен? Бар ғой. Мысалы, қазір 10 миллионға дейін несиені алуға болады екен, тез арада. Егер одан көбірек алатын болсаң, бөліп береді. Енді оған қандай да бір кепілдік керек шығар? Әрине қоясың ғой. Мұнда жазылған. Мысалы, жылжымайтын мүлік, бағалы қағаздар, көлік, биологиялық активтер. Сонда активтерге не жатады? Әрі қара мал, оның ішіндегі асыл тұқымдылар жатады. Оны алатын болсаң, саған жеңілдік бар. Мен бір түсінбейтін, неге жаңағы жылқы туралы ештеңе жазылмаған. Жылқы қымбат емес пе? Жоқ, қымбат болса да енді ол туралы жазу керек еді ғой. Жарайды, басында қатырып қайтесің. Жатайық, ұйықтайық енді. Сен төсек сала бере, мен оқып сайын, аз қалды. Ұйқың келген шығар. Ұйқым келмейді. Жай үйде отырмын. Ендеше демал. Сенің даусың естілмей ұйықтамаймын. Мен сонда саған ұйықтататын дәрі болдым ғой. Кім ол? Мерет, тұра тұршы. Үйге біреу келді, ескі шайын. Қазір. Қазір. Әлшер, көмектеш. Бота жоғалып кетті. Мерет, мен кейін хабарлассам, бір жағдай жоқ болды. Жоғалған олай. Дұрыстап түсіндірші. Ол үйде болған. Мектептен үйге апарып тастадым. Сосын телефон арқылы сөйлестік. Үйге келсем жоқ. Телефон да сөндірулі. Не істейміз, Әлшер? Полицияға хабарластың ба? Иә, хабарластым. Олар келуі мүмкін дейді. Бірақ Бот әлі кішкентай ғой. Ол ешқайда да кетуі мүмкін емес. Түсінікті. Жүр. Тынышталыңыз кішкене. Сабыр сақтаңыз. Барлық болған жағдайдың бәрін баяндап беріңіз. Отырыңыз. Отыр. Тыңдап тұрмын. Менің қызым жоғалып кетті. Қызыңыз қашан жоғалып кетті? Нақты қашан екен білмеймін. 2 сағат бұрын телефон арқылы сөйлескем. Үйге келсем жоқ. Сіз де қызық екенсіз. Енді бала ғой. Мүмкін серуендеуге сыртқа шығып кеткен шығар. Ол не бәрі 10 жаста, түсінесіз бе? Дала болса қараңғы. Кешіріңіз. Сіз алдымен арызды қабылдаңызшы. Жарайды. Балалардың ондайлы болады. Енді бала болған соң түнде шығады, таңда өздері ақ келеді. Мүмкін ұрысып қалған шығарсыз. Есіңізге түсіріңізші. Сіз не айтып тұрсыз? Біз Бота екеуміз еш уақытта ұрысып көрген жоқпыз. Ол тіпті менің рұқсатымсыз далаға да шықпайды. Оның достары, құрбылары бар ма? Бар. Бәрімен хабарластым. Бірақ оны ешкім көрмепті. Мен оны жазғы мектептен үйге апарып тастадым. Сосын өзім жұмысқа кеттім. Ол үйде болатын. Сырт есік тындырған ба? Жоқ, кілті өлтір. Аяқ киім жоқ.
түсінікті. Демек ол өзі кеткен. Білмеймін. Телефонды сөндірулі. Енді бірдеңе жасасаңызшы. Сабыр сақташы. Тыңдаңызшы. Қыз үйде болған. Анасымен сөйлескен. Содан кейін сыртқа шығып кеткен. Үйдің шамы жанып тұр, солай ғой? Иә. Демек ол қайтып келем деген. Ол маған тосын сый дайындап жатқан. Табақта қамыр тұр. Торт жасағысы келген. Міне көрдіңіз бе? Оны далада біреу ұстап алып кеткен. Сіз түсінесіз бе? Түсінем. Олай болса, міне. Алдыңызда үлгі. Барлық жағдайды баянды жазыңыз. Телефонмен қашан сөйлестіңіз? Қашан үйге келдіңіз? Өткен аптаның соңында бұтаға бір кісі келіп, оны жазғы мектептен алып келуге менің жібергенімді айтыпты. Өткен аптада? Карина, сен қызықсың. Неге сол кезде бірін айтпағысың? Енді есіктің алдындағы бұзақылардың бірі шығар деп ойладым. Сосын жазғы мектептен өзім алып әкеп жүрдім. Есіңізге түскеннің бәрін жазып беріңіз. Кешіріңіздер. Мен қазір. Алло, Жарас, ассалаумалейкум. Кеш хабарласқан. Бізде бір жағдай болды. ішесің бе? Жоқ, мен ыстық шайды ішпеймін. Өзің біл. Апа мені іздейді. Әрине ол сені іздейді. Істеу керек. Егер маған қастандық жасасаңыз, сізді түрмеге қамайды. Оны білем. Сен қорықпа. Мен сені ренжітпеймін. Бірақ мына жерде біраз уақыт отыра тұруымыз керек. Не үшін? Керек. Сіз мені не үшін ұстап алдыңыз? 3 күн бұрын маған келген сіз ғой. Сен жақсы қызсың. Жақынырақ танысайын деп едім. Мен еді. Тартып бастамшы. Кел. Сен жақсы қызсың. Ал апаңа өзің хабарласам. Қыз жайында ойымдама деп. Ал менімен ойнауға болмайтын түсіндің бе енді? Мына жерден қашам деп ойлама. Ұтың ба? Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз. Тағы да кешірім сұраймын, мазалағаным үшін. Ештеңе етпейді, бұл менің жұмысым ғой. Жаңа телефонмен дұрыс түсінген жоқпын. Қыз қашан жоғалды дедіңіз? Осыдан 3 сағаттай бұрын сыртқа шығып кеткен, содан қайтып келмеген. Түсінікті. Бұл іске Мәуленің қатысы бар деп ойлайсыз ба? Енді нақты айта алмаймын. Бірақ өткен аптада бір бейтаныс адам қызға келіп, мен сенің анаңмен бірге жұмыс істеймін депті. Каринамен. Түсінікті. Жан-жақта іздестірдіңіздер ме? Иә. Иә, құрбыларына да бармаған, неше де жоқ.
Түсінікті. Әдетте баланы ақша немесе қиянат жасау үшін ұрлайды. Ол енді 10 жаста ғой. Түсінікті. Ешкім хабарласқан жоқ па? Кім? Ұрлаған адамдарды айтам. Бейтаныс нөмір болатын болса, дауысын шығарып сөйлесіңіз. Алло? Алло, Карина, сәлем. Бота табылды ма? Жоқ, біз полиция бөлімшесіндеміз. Әлі белгісіз. Сізге хабарласу мүмкін, тездетіп сөйлесіңіз. Сәуле, мен саған кейінірек хабарласам. Жақсы. Сіз сабыр сақтаңыз. Әлі ештеңе де белгілі емес. Сондықтан қызыңыз жай жоғалып кетті деп есептейік, жарай ма? Бірақ Сіз дұрыс түсініңіз. Біз қазір іздеу жұмыстарын бастаймыз. Ал сіз үйге қайта берсеңіз болады. қалайша сонда? Түсініңіз, қыз қайтып келуі мүмкін үйге. Әлішер, Каринаны үйіне дейін шығарып салыңызшы. Үй телефонына да хабарласуы мүмкін. Жарайды. Мен осында болам. Жаңалықтар болатын болса, тікелей сіздерге хабарласамын. Міндетті түрде. Рахмет сізге. Жақсы. Жүр, үйге келуі мүмкін ғой. Жүріңіздер. Қазақстан Республикасы президенті. Артур, сен неге ұйықтамай жүрсің? Өзіңіз ше? Өзім білем. Түнге дейін ұйықтамай жүрсең де болады. Ал сен таң ертеңгісің жүзуге барасың. Бүгін бардым ғой. Мейлі, сонда да. Шөлдеп кеттім. Бірдеңе болды ма? Жоқ. Неге олай ойладың? Көрініп тұр ғой. Байқағыш екенсің. Мен жақында кетемін. Қарағандыға ма? Өзің де білесің ғой, несіне сұрайсың? Жарайды, кешірші мені. Мені жібергің келмейтінін өзім де білемін. Менің де сіздермен бірге кеттім кеп тұр. Әзірше болмайды, Артур. Өзің де білесің ғой. Білемін. Мектебің бар, әжеңе қарау керексің. Қарағандыда дұрыс үйлеріңіз де жоқ. Дұрыс айтасың. Үлкендерше сөйлесек, е? Жоқ. Әжеме қамқор бол деп тағы да айтасыз. Ол сөздерін жаттап алғам. Олай болса, барып ұйықта. Түн ортасы болды. Қайырлы түн. Жақсы түс көр. Ешкім хабарласпап. Сен кішкене ұйықтап ош. Қайдағы ұйқы? Әлі тергеушіге хабарласу керек. Мүмкін бір жағымды жаңалығы бар шығар. Жаңалық болса, жарасы хабарласар еді ғой. Хабарласқан шығар, мен естімей қалған шығармын. Карина, сабыр сақташы. Тыныштал. Құдай-ау, қайда менің қызым, қайда? Ең алдымен, оған өткен жолы кім келгенін білуіміз керек. Соны анықтау керек. Білмеймін, ол менің бір танысым шығар деп еді. Сенің ойыңша ол... Мен олай ойлағымда келмейді. Ботаны Мәулен алып кеткен сияқты. Құдайым-ау, не үшін? Білмеймін. Оған керегі мен, маған жақындаудың жолын іздеп жүрген шығар. Ботаның бұған қандай қатысы бар? Оңбаған. Ол ауру. Оның қолынан бәрі келеді. Ботаға тағы да хабарласып қойшы. Қазір... Телефон өшірулі. Егер оған бірдеңе болса, мен өзімді кешірмеймін. Карина, сабыр сақта. Бізге күту керек. Одан басқа бізде амал жоқ. Түсінеміз? Карина, онда мен жүрейін.
Бірақ егер қаласаң, таңға дейін қасыңда болайын. Жоқ, бара бер. Ештеңе етпейді. Сен жатып кішкене дем алғаш. Жоқ, біреу хабарласып қалса естімей қалам ғой. Құдай-ау, қайда бұда? Кофе бар ма? Бар шығар. Не үшін? Енді ақыры таңға дейін ұйықтамаймыз. Біраз серге болайық. Ішесің бе? Иә, ішем. Сен жаңа кетейін деп тұр едің ғой. Мүмкін бір хабар келіп қалатын шығар. Менің осында болғаным жақсы. Рахмет, Әлішер. Қазір кофе дайындайын. Сәлем, жан. Сәлем. Жаңалықты естідің бе? Естідім, сұмдық қой. Мен жаңа жұмысқа келе жатқанда естідім. Қыздың айрықша белгілерін айтты. Иә, таңертең Карина хабарласып, келе алмайтынын айтты. Әрине, қызын ұрлап кетсе. Түнде полицияға хабарлапты. Олар іздеуге кірісіпті. Қызының жасы 10 жаста. Өз бетімен кету мүмкін емес қой. Айтпа, бірақ балалардан бәрін күтуге болады ғой. Қойш, Карина өз мектептен алып кетіп жүрген. Себебі оған біреу тиісіпті. Кешеде тұсаукесер рәсімін бітіргенше уайымдап отырды. Сезді ғой деймін. Әрине, ана жүрек сезеді ғой. Оған хабарласып көрсек қайтеді. Мүмкін көмек қажет шығар. Хабарласып көр, бірақ сөйлесе қоймас. Қазір. Алло, Карина, сәлеметсің бе? Жоқ, мен Жанбекпін ғой. Солай ма? Саған көмек қажет емес пе? Соны білейін деп хабарласқаным ғой. Саған демалыс берейік, ақылы. Ақша қажет болады дегенім ғой. Жақсы. Сау. Не дейді? Жылап отыр. Мені тергеуші деп ойлап қапты. Әрине. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Әлішер, түріңе қарағанда бәрін білетін сияқтысың ғой. Иә, бәрін білемін. Жәнібек, комбинаттан адамдар ұйымдастыра аламыз ба? Қаланың сыртындағы көлік тұрақтарын, ескі ғимараттардың барлығын түгелмен қарап шығу керек. Әрине, қазір ұйымдастырамыз. Қазір мен кадр бөлімінің басшысына қоңырау шалайын. Жақсы, Майра саған бір өтініш бар. Қыздың суреті бар хабарландыру жазып, қалаға іліп шығу керек. Мен саған қазір ботаның суретін жіберемін. Әрине, заң бөлімдегі қыздармен іліп шығамыз. Жақсы, рахмет. Бір өтініш, маған кофеден өтірші. Ашырақ. Жарайды. 90-дық есепті кейін алып берермін. Жақсы. Сәлем, Сектор. Алло, Меруерт. Сәлем. Қалайсың? Ренжіме, кеше бір оқыс оқиға болып қалды. Құдай сақтасын. Өзім де солай ойлағам. Достарыңа бірдеңе болды ма? Жоқ. Әріптесімнің қызын ұрлап кетті. Сұмдық. Қай қызметкерін танимын ба? Каринаны. Түсінікті. Иә. Әлішер, мен ұшаққа билет алдым. Кешке қарағанда да боламын. Меруерт. Түсінемісің, ол енді әдеттегідей кісі ұрлау емес. Сондықтан сен келмей тұра тұрасың ба? Жоқ. Мен шешімімді өзгертпеймін. Кешке сонда боламын. Мен саған қазір барлығын түсіндіріп айта алмаймын. Жарайды, түсіндім. Қалай болғанда да мен барам. Жарайды, келе бер. Бірақ мен сені күтіп аламаймын. Ештеңе етпейді. Мекен жайың есімде. Қақпадағы адамға айтарсың, мен ол кісінің әйелімін деп. Саған пәтердің кілтін береді. Мен ол кісіге айтып қоямын. Болатбек, қалайсың? Жақсы мәке. Мен сен түстен кейін келе деген десем, ерте кепсің ғой. Жай ма? Жай. Болатбек, сен сыбаға туралы естіп пе едің? Сыбаға деген бағдарлама. Ауыл шаруашылығын дамытуға арналған. Сыбаға? Жоқ. Түйеқұстар тегін тарата ма екен? Кешір мәке. Қалшын ғой. Түсіндім. Ол қандай бағдарлама екен мәке? Мал өсіріп көбейтем деушілерге несие береді. Ауылда ол туралы естігендер бар ма екен? Ол жағын білмедім. Сұрастырайын ба? Жоқ, керек жоқ, өзім сұрайын.
Сен одан да білш, Нива алатын біреу бар ма? Нива? Сатасың ба не? Бұзылып қалды ма? Жоқ, жүріп тұр. Ақша керек. Бағдарлама үшін бе? Жоқ, несені кепілге де бере береді. Нива ол басқа шаруа. Мәке, мен бақшаға барып кетейін. Бағана Гаухар апа сол жаққа барам деп еді. Ыңғай кезде сол кісіні апарып келейін мен. Содан кейін қайтып кел, егістікке барамыз, картопты көріп қайту керек. Оны кешегені көрдім бе, онша шықпапты. Тағы да көреміз. Бір түн ішінде өсіп кеткен шығар. Бір түнде? Болды, қайт кел дедім ғой енді саған. Жарайды Мәке. Қазір апарып келейін. Ала қойыңыз. Міне, тағы да келді. Күн ұзағына осы арадан шықпайды. Балалармен қыдырудан да қалдық. Сіздің балаларыңыз бар ма? Жоқ, жалпы айтқаным ғой. Сау болыңыз. Сау болыңыз, келіп тұрыңыз. Не болды? Қара, сенің жігіттерің тағы жүр. Жүрсе не болды? Жүре берсін. Өстіп жүріп бірдеңеге ұрнады. Неменеге ұрнады екен? Өзім білмейтіндей. Барып бітіретін істері қала ішінде бостан далып жүру. Бір бәлеге ұшырамаса болды. Енді қайтем, оларды үйде қамап ұстай алмаймыз ғой. Мен барып су әкелейін. Шөлдеп кеттім. Осылар неге уайымдайым? Не істесе де өздері білсінші. Алло, Дәулет, сәлем. Я, бұл мен, Олег қой. Қалың қалай? Денсаулығың қалай? Бәрі жақсы. Рахмет, ақырындап жүре бастадым. Жарайсың, Дәулет. Саған айтайын дегенім... Сенің жігіттерің... Не болды? Тыныштық па? Әзірге тыныштық. Бірақ балалар тағы бір нәрсеге ұрынып қалама деп қорқам. Жұмыссыз құр босқа жүр. Мен сізді түсіндім, Олег Петрович. Сен бірдеңе ойлап табам деген сияқтен ғой. Қазір сол мәселемен айналысып жүрмін. Жақында оң нәтижесі болар деп үміттенем. Әйтпесе, балаларға қиын. Жарайды, Олег Петрович, мен сізге кейінірек хабарласармын. Онда жақсы. Рахмет. О, что? Дәрігеріне жүрсіңді көрсе, сені оңдырмайды. Ал біз оған ештеңе айтпаймыз. Рахмет, жан. Қалай? Жаман емес. Кім хабарласқан? Кім? Олег Петрович ғой? Не дейді? Сол балар сандалып жүр дейді құрбысқа. Ұят болды. Кімнен ұят болды? Балардан? Мен оларды спортқа даярладым. Барымды үйреттім, сөйтінде өзім кетіп қалдым. Ал енді олар қараусыз жүр. Олар кішкентай балалар емес қой. Өз істеріне өздері жауап береді. Жарайды. Бірақ сен көп жүрме. Әйтпесе балдақтарыңды тартып алады. Сәл, рахмет. Алло, Арсен, қалайсың? Амансыз ба? Алтынай қайда? Тыныш. Зерені ұйықтатып жатыр. Тамақ қазір дайын болады. Жарайды. Жағдай қалай? Жақсы. Бүгін айтпақшы түсіме әкем кірді. Иә.
Былай көңіл күйі жақсы, әрі жас, аттың үстінде отыр. Содан ақыл сұрайын деп па, білмеймін. Қасына бардым, шауып кетті. Ферманы ойлай бергеннен шығар, әкемнің түсіме кірген. Фермаға не болды? Ештеңе. Жай бір ойлар бар еді. Жылқыға көңілім ауып жүр. Ет шаруашылығына арналған жылқыларды ұстаса. Содан кейін сауатын бие сатып алса. Өзің біліп алам? Әкемнің түрісінде ақылына құлақ аспап едім. Ал енді не ақыл сұрайтын адам жоқ, не... Егер жылқымен айналысуға ниет етсең, саған ақыл қосар адам бар. Кім? Жақында білесің. Тек оны осында алдырудың амалын табу керек. Айтсаңшы, кім? Оның келетін келмейтін білмеймін. Сондықтан қазір айта алмайым. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Әлшер, жаңалық бар ма? Әзірге жоқ. Біз завод жұмысшыларынан топ ұйымдастырдық. Олар да істеп жатыр. Әрбір жерге хабарландырылдық. Рахмет. Кофе ішесіз бе? Жоқ, рахмет. Су болса. Қазір. Сендерге де ешкім хабарласпаған сияқты ғой? Жоқ. Мінекейіңіз. Рахмет. Қазір. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сәлеметсіз бе? Отырыңыз. Бір хабар бар. Е? Біздің жігіттер жан-жақты шарлап, біраз адамдарға сұрау салды. Түнде сіздің қызыңызды көрген адамдар бар екен. Бұл кім? Қайдан көріпті? Қарама-қарсы тұрған дүкенге барған екен. Сатушысымен сөйлестік. Қызыңыз түнде келіп асығыс болған екен. Тұз бен шоколад алған. Сосын қызыңыз апам кешке шығуға рұқсат бермейді депті. Сосын далаға шығып кеткен екен. Далаға шыққан бетте көліктің шиқылдаған дауысы естілген. Карина, сабыр етіңіз. Сатушы қыздың айқайын естіген бетте далаға шыққан, бірақ көлік жүріп кетіпті. Қанмен сынған әйнектің іздері жоқ екен. Демек, қызыңызды көлік қақпаған, оны ұрлап алып кеткен. Ботаның телефоны болды емес пе? Жел арқылы қайда екенін анықтауға болмай ма? Болмайды, телефоны өшіп тұр екен. Бірақ не үшін? Не үшін оны ұрлап кеткен? Әдетте баланы ақша үшін немесе Айтсаңызшы. зорлық-зомбылық көрсету үшін ұрлайды. Сақырсыздар. Оңбағандар мен сендерді өз қолыммен өлтірем. Сабыр сақташы. Сабыр сақтаңыз. Біз ұстау жоспарын құрдық. Нақты қандай көлік екенін білмеген соң, қаладан шыққан бүкіл көліктерді тексеріп жатырмыз. Дұрыс болған. Ақша үшін ұрлаған болатын болса, бір-екі күнде хабарласу керек. Түсінікті. Жарайды, мен онда жүре берсем. Әлшер, сізде ола ма? Қазір. Әлшер, Каринаның жатып демалған дұрыс болар еді. Әбден шаршады. Жақсы, рахмет сізге. Сау болыңыз. Хабар күтеміз. Арсен кір.
Бауырым, сен өзің жүре бастапсың ғой. Иә, көріп тұрғандай. Арсен, сәлем. Сәлем, Линда. Батырың жап-жақсы жүре бастапты ғой. Жақсы, ештеңесі де жоқ. Енді балдаққа сүйеніп жүрмін ғой. Линда, шай дайындай бересің бе? Жүр, төре. Маған неге жүре бересің деп ренжіп жүр ғой. Бәсе. Арсен, әңгіме былай. Өткенде айтып едім ғой, Көкшетаудағы шәкірттерімді қалай алып келсек деп. Иә, есімде. Мен ол туралы бір адамдармен сөйлестім. Егер жігіттерің өздерін тәртіп ұстаса, онда оларды спорт интернатқа алып келіп, төсек орындарына орналастыруға болады. Болды. Жақсы болып кетер еді. Рахмет. Жоқ. Тек жігіттерің өздерін тәртіп ұстаса болды. Қашан келеді? Өзім барып алып келемін ғой. Өзің барасың ба? Иә. Енді ата-аналармен сөйлесіп, балалар ғой. Әйеліңе ол оңай қоймас. Ол сізді ашуланып жүр. Линда, маған жол жүру керек. Қай жаққа? Көкшетауға. Білесің ғой, шәкірттерін барып алып келу керек. Тағы да сенің ойлап тапқаның ба? Міне, айттым ғой мен саған. Жоқ, жан, Арсенге қатысы жоқ. Өзім бұрыннан ойлап жүрген. Ал Арсен қолдан келгенше көмектеседі. Дәулет, айтпақшы, мен телефонымды көлікте тастап кетіппін. Қазір барып алып келейін. Маған жай. Мен де сенімен бірге барамын да. Өзім баруым керек. Жан бергеш. Кел. Мен ер адаммын. Мен қалай шешім қабылдаймын, солай болу керек. Тіпті сен мен туралы емес, мен сен туралы уайымдауым керек. Түсінің бе? Жоқ, қаласаң тіпті пойызбен емес, ұшақпен барып келейін. Иә, солай істеген дұрыс болар. Әке. Кірмейсің бе үйге? Мәке, мен не ғой? Не болды? Әлгі, Айтсайшы, мың кіремей. енді Гаухар апай мен Алтынай көлік туралы біле ме, білмей ме? Жаңалық бар ма не? Бар. Зайырдың үйіне ағасы келген екен. Соған айттым. Мәди көлігін сатады деді. Немене дейді? Ол айтады, бар болған 1 миллион мана бар дейді. 1 миллион? Аз ғой. Басқа ешкім жоқ па алушылар? Сұрастырдым. Ешкім табылмады. Жоқ. Егер сен келіссең, Зайырға ақшасын тастап, өзі 2 аптадан соң ғана көлікті алып кетем деді. Арзан ғой 1 миллион деген. Ең құрмағында 1,5 болса. Барым осы деп бірден айтты. Енді ауылда кімде ақша болсын. Не істейміз енді, Мәке? Не істейміз? Келісеміз? Не істейміз? Айт, ертең түстен кейін фермаға келсін, сол жерге алып келем көлікті. Жарайды. Мәди, болса? Барам қазір. Болды онда, Зайырға айт, ақшасын дайындап қойсын. Жарайды. Онда Зайырға барып айтып келейін. Айт.
Иә? Үйге келе жатырмын. Шықты, келе жатыр. Жоқ әлі, тапқан жоқ. Бүкіл полиция қызметкерлері аяқтарынан түктіріп іздестіріп жатыр. Кеттік. Тоқта. Оған қара. Мынауың қызды бармай жоқ. Жақсы. Жарай ма? Жарас, бірдеңе болып қалды ма? Жоқ. Мен жігіттерді осында бақылауға қалдырып кеттім. Ал өзімді жұмысқа шақыртып жатыр. Мүмкіндік болса, жолшыбай ала кетесіз бе? Әрине, отыр. Рахмет. Анау көлігіне отырып жатыр ғой. Артынан енді көреміз. Мәди, неғып отырсың бәле? Апа, мен жылқы шаруашылығына байланысты ақпараттарды оқып отырмын. Оның дұрыс. Бірақ кеш болып кетті ғой. Иә, білем, қазір барып жатам. Апа, сиырлардікіне қарағандашы, жылқылардың жайылымы кең болу керек. Кемдігінде 30%. Солай ма? Мен білмейді екенмін. Әкең айтушы еді. Жылқы баққан жақсы, бірақ өте қымбат деп. Дұрыс айтқан. Жылқының қиындығы көп, бірақ пайдасы да көп. Мен енді сол ойланып отырмын. Бір үйір жылқы ұстасам. Еті бар, қымызы бар, жақсы емес пе? Әкеңді қалау осы еді. Білем. Бірақ шығынға бірден кірмес үшін ал мен жақсылап тұрып, жоспар құрып, дұрыстап дайындалып алу керек. Соны ойлан. Мәди, ойың алғыр, мінезің шатаға ос. Айтар бір сөзім бар. Қандай? Ферма, жұмыс, жылқы, мұның бәрі дұрыс әрине. Ер азаматтың ісі. Бірақ әйеліңді жалғызсыратқаның жараспайды. Үйдің іші қалай? Жайлы ма? Иә. Жайлы болғанда қандай? Сен менің өмірімде жайлы. Қарным да ашты, ұйқым да келді. 2 күн болды. Ұйқы көрмегелі. Қатты қиналыпсың ғой. Тамақтанып алды, барып бірден ұйықты. Айтқаның болсын. Карина қалай? Жағдайы қиын. Түнімен ұйықтамайды. Шеке шұқырған. Ай. Не болды? Осының барлығына өзім кінәлі сияқтымын. Неге? Бұрынғы қызметтесім Бөлен екеуміздің арамызда жұмыста кикілжің болған. Ол бірде сенен бәрібір өшімді алмай қоймаймын деп еді. Бұған Каринаның қызының қатысқанша? Білмеймін. Алло?